Қараша айында өтетін аудан әкімдерінің сайлауында Атырау облысынан екі ауданның әкімі сайланады. Бұл тізімге Исатай мен Қызылқоға аудандары енді. Қазір сайлау учаскелерінде дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Күнтізбелік жоспарға сәйкес кандидаттарды ұсыну мерзімі 16 қыркүйектен басталып, 5 қазан күні сағат кешкі 6-ға аяқталады. Қазір уақытта облыс бойынша осы екі ауданға қатысты кандидаттардан әзірге өтініштер келіп түскен жоқ. Сайлау комиссиялары мүшелерін оқытуды біз жүзеге асырып жатырмыз. Жалпы екі аудан бойынша Исатай ауданында 15 учаскелік сайлау комиссиясы, Қызылқоға ауданы бойынша 19 сайлау комиссиялары учаскелер жұмыс жасайды. Олардың барлығында қазір уақытта сайлауды өткізуге дайын.